Селам алейкум сайғылы талебелер! Дерсімізге қош келдіңіз. Бұл дерсімізнің мемзусы ярдым жасызлер, бағлай жеве мұнасебетші, ватаным Рефа шайлықның шиыры. Дерсімізна чалышқан кәр етер, файдаланыр, чалышмаған зарар етер сөзлерінден башламақ істейім. Бізлер еч бір шайыны ғайып әтмеге істемейміз тек ве тек кәр әтме қазанмақ, пайдаланмақ істеген талебелер. Бұ себептен үш әрінмек жоқ. Бүгін бізлер ватан первер, милет оғырында чоқ күрешкен инсанның рифат шайлақның шырыны оқы жақмыз. Китапта раст келген ве адамлар лаф еткенде құланған ярдым жоз созлеріні оғрені жекміз. Азыр олсаныз башлайық. Луғат – иши. Лугат чықларыңызға яңы сөзлер языңыз. ля Гүя қайтадан. Мелевші. торна, Чағырам. Юрдашлар. Азиз көрешке. Мұхаддес ақымсын. Рефа Чайла 1933 сенесі судақтың янында тоқлық көйінбе дүниеға келді. Сұргүнлік вақтында 8 яшында бала чықыды. Техникумда оқығандан башлап, омрының сон нефесіне қадар милли арекеттейді. Москвада олған демонстрацияларда қалқ кечірген топлашуларда чешіт петицияларға имза топламақ қырымда нелер олса осын рифат ағаны әр ер ерде көрмек мүмкін еді ой нен халқның рухыны көтерген инсан миллий дәvлетшілігімізді тіклемек халқымыз сербест, бақытлы яшамасы ер ана тілде лақырды етмелері оның омыр арзусы мақсады еді ватаным рефат шайлақ қапымыз огүне ләлелер сачтым содақ ялысаланды күлді пенжере қапымны қуvаншнен ачтым. Гүя қайтадан дунияга келдім Мелевші ләлелер не гөзел қоқый. көклерде гүр олып турналар уча Ялыда далғалар эфсане тоқый қарадақ деңізге кұшағын ача өгімде бақ бақча артымда дағылар топемде малы көк янымда деңіз оларға қауышқан қуаныштан ағылар, чағырам юрдашлар, қырымға келіңіз эй Гүзель ватан жанымсын, қанымсын, сен үйтшін чыктым мен азиз күрешке, сен meni мұхаддес аqымсың сенімле етерім айға көнешке. рифат ағаның еч бір бақыт ұнытмайық. чағырам юрдашлар, қырымға келіңіз эй гoзел ватан, жанымсын, қанымсын! сен үчүн чықтым мен азиз көрешке. сен менім мухаддес ақымсын. сенің етерім айға көнешке. Бұл ашықлар, мұнасебетшілеріні ұнытмадыңыз мұ? Мұнасебетшілер ісім, сайы, замерден, сон келген, тек башында манасы олмаған созлер. Қадар, коре, әвел, сон мұнасебетшілеріні кечтік. Бүгін дәрсте біздер да ярдымжы сөзлер оғрене жекміз. Ярдымжы сөзлер, мұнасебетшілер, бағылайджылар, неда ве дережеліклер сайылыр. Ярдымжы сөзлер тек башында манасы ол маған сөзлер. Ярдымжы сөзлер, балқұртлар кебі өз-өз лафымызда, қонушқанларымызда, нұтқымызда ұчарлар, чоқ олырлар. Олар там маналы сөзлерге, исым, сыфат, замир, Сайы вефиллерге да бір бақ, бір куч бір ренг берелер мұнасебетшілер бағлайжылар кебі иле ве ичун ялыңыз де дегіл, анжа ки қадар, яда садеже чунке тек амма коре лякин соң faqat evel yo'qsa qarshi isa do'g'ruu bile berli de de m em, em Yardımcı sözler bağlayıcılar cümlelerini bir birina bog'lar so'z va so'z gruppalarini bər bir birina bog'lar munosabatchilar esa so'zlar orasinda мана бағыны құрар. Бағылайжыларына жүмледен чықарғанда манасы bozilmas Әгер біз мұнасебетшінің еріне ве қойсақ деңіштірсек о деңішмес бағлайжының еріне ве қойсақ олур мұнасебетшілер бұғыз кебі су ичме, сабаға қадар чалышты берлі, берлі yo'qсuн али гемінен кетті али геми кетті. кетті жылар. эм алғатыр сорар эм селам берер али илеасан кoріштілер сенен барар едім амма анам ішке кетті чоқ жылышты, бақат істеген кебі олмады Бұ жuмлелерnі дефтерлерге yазыңыз Чоқ жылышқан кәр машаллах бүгін баяғы шейлер оғырендіңіз. қалғаны сізлерге бағылы. Чалышмаға девам әтсеніз, да-да гүзел бөле жақсыңыз, білежексііз жақсыңыз. Шымды есе, f вазифесі. рефат шайлақның шиырыны беш кере оқымақ чағырам созунен башланған шиырының соңына қадар эс берлемек себетшілер vе бағлайже созлернен қысқа Жүмлелер тізмек. Шымды дерсімізні екінлейміз. Сағылық нен қалыңыз тәлебелер қоруш кенже.